таңатты, өлеңі мойатты. Теніңді қозғады, қимылда таяқты. Шағылған оттарай, шашылған шоқтарай. Алаулаған алаңға, бибіле тоқтамай. Лау-лау-лау-ла қараңды, әңге бөліп санамды. Биле-биле, тотапашы әңді. Жаула-жаула шанарды, тұздыр бірге табанды. Биле-биле, тене қыздыр алаңды. Маған қара-қара бит биле, бит биле, бит биле, бит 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 биле, бит биле, бит биле. Маған қара-қара бит биле, лау-лау-лау-ла қараңды, әңге бөліп санамды. Тиме-тиме, тоқтатпашы әңді, жаула-жаула жанарды, тұздыр бірге табанды. Биле-биле, тене қыздыр алаңды. Махаббат, жастар айтпақшы, құмарлықпен емес, сенімділікпен, баяндылықпен өлшенет, деп айтқан болатын Цицерон. Цицерон жақсы айтқан екен, бірақ біздің Мұсаның айтуынша, кейбір қатысушылар қызығушылық пен шынайы махаббатты шатастырып алады. Бірақ біздің көздегеніміз ол емес қой, біздің көздегеніміз әр қатысушымыз шынайы махаббатын кезіктіріп, отбасылық өмірге қадам басса деген ниет қой. Дұрыс қой, Роза? Әрине, Ками. Құрметті көрерменде... Жарайсыңдар, жарайсыңдар, қатысушылар, керемет көңіл күймен отыр екен. Осы орайда Құндыздың көңіл күйін сұрап қояқшы. Кеше таныстық тоқтады, барлығы дұрыс па енді? Үміткер күтіп отырсың ба, дайынсың ба қабылдауға? Менде бәрі жақсы, үміткер күтіп отырмын. Басым бос десең. Дұрыс, дұрыс. Үміткер күтеміз. Құндызға үміткер болам десеңіз, 3w.1bolayq.kz сайтына міндетті түрде өтініш толдырыңыз. Құндыз сізді асыға күтуде. Маликаны да қалың сұрап қояқшы. Кеше мына жерге ортаға шығып дефиле көрсеткен едің ғой. Қалың қалай? Керемет, өте керемет. Үйдегілер не деп жатыр енді? Үйдегілер айтып отыр, молодец деп жатыр. Ешкімге дес берме деп жатыр. Дағанса. Дұрыс, дұрыс. Әдемі болды, шын мәнде. Сол Маликаның дефилесін кенже көрді ме екен? Кенже, сәлем, қалым қалай? Қалым жақсы, рахмет. Өздеріңіз қалайсыздар? Шүкір, бізде аман есен, біз көріспегелі көп болды, ауырдың ба? Я, көп болды, сағынып қалдым. Эфирді көріп жүрдің ба? Я, көріп жүрдім. Малика, молодец, дерзай, ты самая лучшая. Бізді сені сағынып қалдық кенже, қатарымызға қосылғаныңа қуаныштымыз. Ал енді бісміля деп бастайық, ә, Роза? Ками, бірден жақсы жаңалықтан бастайық. Солай ғой? Құрмет қатысушылар. Ал шымылдық жағылды! Ал үміткер кімге келді екен? Қалай ойлайсыңдар? Нұрланға. Руслан. Мен ойымша үміткер бүгін кешегі дефиледен кейін Маликаға келді ойлайым. Мүмкін. Құндызға. Мүмкін. Мен ойымша көптен бері күтіп жүрген Данаға келген секілді. Малика, Малика. Мен айтайын дейтін, Гүлмира ханым осы екі күнден бері құлбырып, ерекшеленіп жүрген, соға Гүлмираға келді ау деп ойлайым. Гүлмира ханымға келді, е? Осы жерде отырған барлық қатысушылар ерекше ғой, қайсысына келсе де қуанатын еді негізі, бірақ та шынымен де қыздарға келсінші. Өйткені құлпырып отыр Гүлмира, Малика, барлық әдемі болып отыр, Дана да отыр, үміткер күтіп. Бәрі қазір бір-бірден аттарын айтып отырған бен, барлығына келсін, қуанам. Жақсы, жақсы. Гүлмира.
Менің ойымша сымбатты біздің әншіміз Муса сізге келді деп ойлаймын. Мусаға. Кенже. Мен кешегі жағдайды көрдім ғой, енді Ботаның ситуациясын. Енді менің ойымша Ботаға келген сияқты. Өйткені Бота достойный лучшего дейді ғой. Сондай бір керемет бір еркекке лайықты қыз. Муса кімге ойлайды екен? Кімге келді? Ассаламу алейкум, қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Енді мына жерде біз жорамалдамай қой, кімге келсе де шын ықыласымен, ниетімен келсін, өзінің шынмен келгенін дәлелдеп алып кетсін кімге келсе де. Керемет, енді Мұсаның сөзінен кейін бірден бір қатысушымызды шақырайық. Райымбек! Мариям, сен кәдімгідей Райымбекті өзің шығарып жатсың ғой, енді өткенде Райымбек сен ортаға шығарғаннан кейін ба? Райымбек айтты мені бүгін ортаға шығарш, пожалуйста, деді сіз. Сен қайдан білдің Райымбек ортаға шығарғанды? Білмеймін, жаңа үміткер келеді деген ішім сезіп отырмын мен негізі маған келген бүгін. Білмеймін. Мәссаған. Саған Райымбектің өзінен сұрау керек еді, өзің қалай ойлайсың деп мен деп айтатын еді. Мария отырды қайдан білейін? Иә, Мариям, все заимно ғой. Мен ана күні шығарған едім үміткеріне, енді бүгінде шығарды, рахмет. Иә, негізі ондай айтылған жоқ, шығарш деген. Үміткер келетін деп білген жоқ, просто айтқам ғой, алдында сен мен шығардың, енді мен сені ортаға шығарамын деген әзіл ретінде ғана. Енді байқа, енді келесі эфирде тағы Райымбек пен үміткердің арасында Мариям жүр деген әңгіме шығып кетіп жүрмесін дегенім ғой. Байқап қимылдаймыз, иә. Малика, не деп жатсың? Жоқ, Райымбек, сен не істеп жатсың? Күнде оқытылып шығасың ба? Үйіңді адыраспандап жатасың ба? Не істейсің осы? Бізге де айтса, біз де істеп келейік осы жерге. Ол оның сырын мен айтсам болады. Райымбек деген келген үміткердің бәріне ерекше көңіл күй бөледі. Содан кейін көзге түседі, келгісі келеді, көрермендердің үміткері болып. Дұрыс қой, Райымбек? Дұрыс айтасыз, Камил хан. Сымбатты жігіт оның үстіне. Бір қолдап қойыңыздар, қатысушылар. Не болды, Данияр? Қызған отсың ба не? Әшінде қатты айғалайтын. Қызғаныс жоқ енді. Қыз баласы мүмкін өзін болашақ жар ретінде Райымбекті көріп отқанша, әркім өз талғамы бар ғой. Дым қызғаныс жоқ, сілейіндай. Ол балар, ол балар қалай қызғаныс, бір түрлі екен. Білмеймін, білмеймін. Жарайды, Райымбек қалың қалай? Өте жақсы. Тамаша бүгін. Дайынсың ғой? Дайынмын, иә. Үміткер күтуге. Ендеше шақырмадық бар, Роза. Иә, ендеше үміткеріңді қарсы ал. Райымбектің үміткері, келіңіз. Сәлеметсіз бе, біздің студиямызға қош келдіңіз. Есіміңіз? Есімім Әсемгүл болады. Әсемгүл, танысқанымызға өте қуаныштымыз. Қуаныштым, менде де. Жасыңыз нешеде? 28 жастамын. 28 жастасыз. Енді өзіңіз жайлы біраз айтып кетсеңіз. Нұрсұлтан қаласынан келдім, арнайы Райымбек үшін. Бірақ бұл жағынан үші жұмыс басында. Нұрсұлтан таңдауыңыз өте керемет. Рахмет. Сіз Нұрсұлтан қаласынан қашан келдіңіз? Кеше келдім. Кеше келдіңіз. Кеше ғана. Арнайы Райымбек үшін. Керемет екен, Райымбек үшін сонша алыстан ат терлетіп. Райымбек, саған бір сұрақ. Жас ерекшелігі кедергі болмай ма? Кедергі болмайды деп ойлаймын. Болмайды. Тасып көремін. Дайынмын дейді. Ал, Әсемгүл, өзіңіз жайлы біраз айтып кетсеңіз. Яғни, менде қазір деген, мен Москвадан оқуды бітірген едім. Бұғалтер мамандық бойынша, кәсіл мамандық бойынша жұмыс жасап жатырмын Астана қаласында. Алматыда деген осы паработе тоже бір жағына келген едім. Бірге қосып келген. Кәнгі осындай сәт сүкпеті кәнгі. Солай. Қандай жұмыс істейсіз? Бұғалтер болып жұмыс жасаймын. Райымбек, бастай ғой таныстықты өзің. Иә, Әсемгүл да. Әсемгүл ғой. Иә, иә. Әсемгүл, мен таңдап келгеніңізге рахмет. Сонау Нұрсұлтан қаласынан келіп, сол үшін
алғысым шексіз сізге. Жалпы, отбасыңыз жайлы айта кетесіз бе? Отбасыңызда неше ағайындысыздар? Мен отбасымда, яғни жалғыз қызбын, яғни тағдырлас деп айтсам да болады сізбен. Тоже әкем жоқ, анам, яғни сол. Жақсы, жақсы. Жалпы, отбасыңыздың, анаңыздың көзқарасы қазақи ма, әлде заманауи ма? Заманауи десем де болады, себебі деген еш нәрсеге запрет қоймайды, но шектеу де болады ғой енді. Жалпы, осында келер кезде, мені таңдап келер кезде, анаңызбен ақылдастыңыз ба, сөйлесіп келген бе? Негізі шын айтсам, ешкім білмейді, тұрсы келгеніме, кәдімгі барлығы спонтанны болып кеткен еді. Алдағы уақытта осы нәрсе мәселе болмай ма, себебі алдында келген үміткерлерінде сондай мәселе болған? Жоқ, ондай мәселе болмайды, себебі мен атанам деген түсінеді. Мен таңдауымды қолдайды жалпы. Өте жақсы. Жалпы айналысатын хоббиларыңыз бар ма, неге қызықшылықтарыңыз бар? Менде деген, өзім мандай, YouTube каналында өзім каналым бар, да? Не жайлы? Не жайлы? Яғни, моменты жизни деген сияқты монтаж жасап, өзім салып тұратын едім видеоларды сол. Яғни, блогерлікке жақын болып тұрсыз ғой, да? Я, осы бір жыл бұрын деген, осы реакциядан басталған еді, да, барлығы солай кете бастады. Өте жақсы, өте жақсы. Керемет қызығушылық деп ойлаймын. Жалпы, мен жұмысымды білесіз ба? Жалпы зерттеп келдіңіз ба? Жалпы көрдім, я, осы инстаграм арқылы көрдім. Сосын сізді бір апта бойы осы қарап жүрдім. Керемет, керемет. Жақсы, жалпы, оқып бітірген мамандығыңыз сонда бухгалтер, да? Бухгалтерский учет и аудит анализ. Өте жақсы. Алға қойған мақсаттарыңыз бар ма, және егер айып етпесеңіз, бұрынғы ара қатынастарыңыз туралы айта кетсеңіз? Жалпы бұрынғы ара қатынас деген мен тұрмысқа шықпағанмын, балам жоқ, және андай азаматтық неке деп айтады, ондай да тұрған жоқ, ондай да қарсымын. Ал баяғы ара қатынастар жайлы жігітіңіз болып деді? Яғни 5 жылдай отношение болды менде. 5 жыл? Иә. Мәссаған? Үйленуге дейін барды, но бірақ деген екі жақтандары келіспеушілік болды, ата-ана жағынан сол себепті екі жаққа кеткеніміз болады. Ата-ана жағынан қандай келіспеушілік ол? Ата-анам, мен анам деген ұнатқан жоқ жалпы. Көрермендерде бір сұрақ туындауы мүмкін да, осы алаңға YouTube канал үшін блог түсіруге келді ме деген, сол жағын нақтырақ айта кетсеңіз. Қандай бағытта жалпы видео түсіресіз? Моменты жизни мен өзім үшін түсірем, жалпы окружайшы осылай жүрген деген сияқты. Қазіргі сәтті түсіресіз? Я, өзім туралы деген сияқты ғой, онда еш нәрсе жоқ кәнгі. Бұл жаққа келгеніңізді түсіресіз қой бұйыртсы? Жоқ, түсірмей, пока что. Неге? Неге түсіріңіз, керісінше, түсіріңіз. Ол да қазіргі сәт қой, е? Қазіргі сәт қой. Ну, болады жалпы. Мүмкін? Да. Мүмкін кездесулерден түсіресе, кім біледі? Өз тарапымнан ондай нәрселерге қарсы емесмін. Менің ойымша, маған қызықты болып тұр, видеоларын көргім келіп тұр, бір не туралы түсіретін, қалай түсіретін, өмірлік сәттерден күшті ғой. Керемет. Я, YouTube арнасын жүргізу деген ол Instagram немесе TikTok емес, ол кәдімгідей ауқымды, иә? Ауқымды іс қой, кәдімгідей емі талап ететін. Әсемгүл, ренжімесеңіз тағы сұрасам, жаңа 5 жыл аралықта қарым-қатынасымыз болды дедіңіз. Екі жақтан да махаббат болды, иә? Кәдімгідей үйленуге дайын болдыңыздар. Ата-аналар тарапынан қандай келіспеушілік туындауы мүмкін осылай 5 жылдық қарым-қатынасты үзіп жіберетіндей? Бізде басында деген не, жалпы отношение деген достықтан басталған болатын, да? Яғни колледж кезінде ол деген менен 3 жасқа кіші болды. Жалпы деген екеуміз жүргенде барлығы нормально болып келе бастады да, оның мамасымен таныс болдым, былай сестрасын танимын, яғни сестра мен құрбым еді. Но соңына келгенде уже кәдімгі бір жағынан расстояние болып кетті, мен деген не Астанада болған жоқпын деген сияқты солда кедергі еткен деп ойлаймын жалпы. Бірақ түсініксіз болып тұрмаған, иә? Ол жарайды, қазір қатысушыларға сөз берейікші ендеше. Малика. Саламатсыз ба, қош келіпсіз. Сіз бәңілді айттыңыз, Мәскеу қаласында оқу бітіргенмін деп. Ол жақта қанша уақыт оқыдыңыз? Қанша уақыт тұрдыңыз, өмір сүрдіңіз? Онда деген, жалпы деген, мен үш жыл онда тұрдым. Сосын деген, последний курста академика алдым, потому что диплом керек,
дайындық керек болды да? Болашақта сол жаққа қайтып барып, Мәскеуде тұрып, сол жақта жұмысыңызды жалғастыру ойыңыз бар ма? Жалпы шетелде тұрып өмір сүруге қалай қарайсыз? Раймек, сен оған қарсы емессің ба? Қарсы емеспін, әрине шетелде тұрған жақсы деп ойлаймын. Көру керек, яғни басқа елдер деген сияқты. Но бірақ пока что мен жұмысым осында астанада. Ну, егер жақсы, бәрі жақсы болып атса, онда болады мүмкін. Екеумізге де байланысты ғой жалпы. Райымбекке де сұрақ түсіп тұр ғой. Иә, мен негізі ең бірінші тұрмастан бұрын сол мемлекеттерге барып, қыдырып, қарап қайту керек деп ойлаймын тұрмысын. Содан кейін егер қолайлы болып жатса маған, сол мемлекетке көшуге әзірмін, дайынмын. Қолайлы болып ұнап жатса тек сол шарттарда. Кенже. Мен де сізге мынадай сұрақ. Мысалы, сіздің жаңағы осы алдыңғы болған ара қатынасыңызда, жаңағы ара қашықтық әсер еткен, иә? Сіз қазір Астанадасыз, ал Райымбек Алматыда. Сол жағдай қайталануы мүмкін ба? Бірінші сұрақ. Мүмкін емес деп ойлаймын. Себебі деген арнайы мен бағдарлама үшін келдім, сол Райымбек үшін. Жоқ, енді сіз қанша, мысалы, аптасына неше рет келе аласыз Астанадан деген сияқты? Аптасына 2-3 рет келе аламын жалпы. Потому что жұмыстарым Алматыда ғой. Екінші сұрақ. Сіздің YouTube желіңіздегі жаңағы блогыңыз қаншалықты танымал? Ондай қатты танымал емес, ан где-то. Нақты айтсаңыз. Ну, 700 бір нәрсе подписчик там. 700, иә? Түсінікті. Бота? Біздің Райымбек 26-та, бірақ Райымбекке қарап айтпайсың. Сізде бір жас көрінеді екен, 28-ге ұқсамайсыз. Және де сұрақ қояйын деп едім. Сіз ара қатынаста 5 жыл болдыңыз, иә? Қазір егер Райымбекпен бәрі жақсы болып жатса, қанша уақыт жүресіз? Себеп менің ойымша 5 жыл кездесу деген ол өте ұзақ уақыт. Сіз өте көп уақыт жоғалтып алғансыз. Және қыздарға да айта кететінім, қыздар 1-2 жылда жігіт деген көңілін айтып, семен келінің боласын демесе, уақыттарыңызды құртып 5 жылға, 6 жылға созбаңыздар. Кенжен айтамын да жаңа. Қанша оқырманыңыз бар деді, 700 десе. Жоқ, мен неге айттым? Марико сияқты 700 мың оқырман болу керек па? Жоқ, Мариконың түкте қатысы жоқ. Неге айттым? Мысалы, яғни өзің блогын... Жоқ, кенже, кешірш, бұлай істедің да? Мен сенмен TikTok түсірмейім дегенде қылдың ғой? Жоқ, ол сізге солай көрінген ғой енді. Және, менде мынадай движениялар болған жоқ енді, қоспаңыз. Содан соң айтам, сізге айтарым, мынадай ғой. Егер 700 мың бірдеме болатын болса, яғни хайп қолап келген деген сияқты ғой. Егер 700 болатын болса, ол әр қандай адамда болады дегенім ғой ол. Сондықтан ондай менде ой жоқ мысалы. Қалжың ғой менкі, кенже, не болды? Біраз демалып жатырқап қапсың ғой, а мен қалжыңдарымды көтере алмай. Мына тараптан сұрайықшы, Талғат. Болды, болды, кенже, иә. Енді қош келіпсіз. Райымбек негіз өте жақсы жігіт та, сондай салмақты, сабырлы. Сіз жаңа айтып қалдыңыз, басында 5 жылда қарым-қатынас болған кезде, ата-анам қарсы болды дедіңіз ба? Қателеспесем. Ата-анам болғанда, яғни мен анам ұнатқан жоқ. Ұнатқан жоқ, иә. Ол сол тарапында тоже жігіттің мамасы. Хорошо. Одан кейін бана Райымбек сізге сұрақ қойған кезде, жалпы ата-анаңыз біле ма деген кезде, білмейді дедіңіз. Бірақ ол кісілер мені түсінеді, тыңдайды, ол кедергі болмайды дедіңіз. Болмайды, иә. Енді мына екі жерде ұқсастық көріп тұрмын да. Мысалы, Райымбекте сөйтіп ұнамай жатса, сізді мысалы қызым не істеуді, неге бардың деп сөйтіп айтып отса, өйтіп айтпайды. Сіз енді 5 жылдық қарым-қатынаста болғанда, сіз де сөйтіп ойлаған шығарсыз, сөйтіп айтпайды, мен жігітімді ұнатады деп. Бірақ енді тағдыр болғаннан кейін ұнамай қалды. Содан кейін сондай болды. Бұл жерде де қайталанбай ма ондай? Қайталанбайды, потому что мен 28-ге келген адам, уже өзім үшін жауап бере аламын жалпы. Сол себепті қазір ол кезде неше жаста болып едіңіз? Ол кезде неше жаста болып едіңіз? Ол кезде расат түскенде 24 жаста болдым уже. Хорошо, мынадай бір тағы бір сұрақ кішігірім. Мысалы, ата-анаңыз сізге бір таңдау берсе, махаббат немесе менің шешімім деген сияқтышы? Әрине, махаббатты таңдаймын. Ата-анаңыз тыңдамайсыз? Жоқ, олар деген мен поддержка береді, себебі деген ондай қарсы болмайды деп. Ата-анаңыз қарсы болса, тыңдамайсыз. Все. Рахмет. Қазір ол жастан көрермен пікірін сұрайықшы. Келген үміткерге байланысты бір сұрақтар қойылып жатыр, пікірлер бар екен. Әсемгүлді білемін, YouTube-та блог жүргізеді. Бұл қыздың соңғы рет бір жігіті болды, бір ай бұрын. Сезімі қаншалықты тез өшеді екен, сұрашы Олжас дейді. Екінші пікір сұрақ қойып жатыр жалпы. Әсемгүлде бір ананың жалғыз қызы, Райымбекте бір ананың жалғыз баласы дейді. Ертең екеуі үйленіп кетіп жатқан жағдайда, Әсемгүлдің анасы жалғыз қалады ғой дейді. Бұл жақта сұрақ,
егер үйленіп кетіп жатқан жағдайда Райымбек Асемгүлдің анасын қолына алуға қалай деген сияқты. Бұл сұрақтардың жауабын жарнамадан кейін білейік, және де YouTube арнамызда көптен көрмеген кенжеміз болады, жеке сұхбат береді, сондықтан YouTube арнамызға ауысыңыздар, әзірше жарнама. Жаңа таныстық, Райымбекке Әсемгүл есімді ару келді, үміткер болып. YouTube желісінде көрермендеріміз сұрақ қойған еді Әсемгүлге, жауабын көрейік. Әсемгүл? Қандай сұрақ еді? Бірінші сұрақ, арақатынас жайлы болған жалпы. Бір ай бұрын арақатынас тоқтады деп сұрады. Жалпы болған, ол нәрсе өтті деп ойлаймын, себі. Қаншалықты сезіміңіз тез суиды деп сұрап жатыр көрермен? Ол отношенінде жалпы деген достық сезім деп айтса да болады, ондай серьезный ешінерсе болған жоқ. Себебі ол жігіт деген үйленуге дайын емес болды. Сол себепті мен уже не хотелықта отношенін жаластырым керен жоқ. Достық болды ма жоқ әлде шын мәнде ара қатынас болды ма? Ара қатынас деген тек қана бір айдай болды арамызда. Бірақ болды, е? Болды, бірақ деген ол дайын емес болған соң, ұжы мен несейім керен жоқ. Созғыңыз келді. Я, созғым керен жоқ, сразу айтым. Түсінікті. Және екінші сұрақ, аналарыңыз жайында, Райымбек те, Әсемгүл де, бір үйдің жалғыз балалары, аналары ғана бар деді. Тұрмыс құрған жағдайда анаңыз жалғыз қалмақ па деп сұрады көрермен? Жоқ, мен мамам деген, оның туған сестрасы тұрмысқа шықпаған, сонымен тұрады қазір, екеуі бірге тұрады. Түсінікті. Тағы да қатысушылардың сұрақтары бар ма екен? Данияр. Мен де Әсемгүлге сұрақ. Бірінші сізге айта кетейін, өте жас көрінесіз, 28-ге ұқсамайсыз, өте керемет арусыз. Енді біздің Райым Красавчик тойын Европа стилінде өткізгісі келеді. Сіздің көзқарасыңыз қандай соған? Бірінші сұрақ. Мен көзқарасым жақсы деп ойлаймын, потому что негізі екі жақтан бір той жасаған жақсы деп ойлаймын жалпы өзімше. Астана қаласында тұрған сонда, Астанада тұрған екен, көзқарас барлығы өзгереді қойынды. Басқалар тұрмысқа шығатады, неге деген сияқты. Сол себепті ондай қатты шығынды алып қажет емес деп ойлаймын. Бір ортақ той болса, үлкен сол жақсы болады деп ойлаймын. Менде тағы да бір сұрақ бар, тоқтар. Ер жігіт деген сізге не білдіреді сөз, мағынасы? Ер жігіт деген, яғни өзінің действиесімен бөл сыйлайды деген сияқты. Сондай мағынада айтып тұрсыз ба? Бөл сыйлайды, яғни өзінің вниманиясын постоянно беріп тұрады деген сияқты. Қиын сұрақтан бастадың ғой. Сенің Даниярдың ойында ол сұрақ орысша тілде бір жақсы құрастырылған шығар, естілетін жар, бірақ қазақша бір түрлі болды. Данияр, қасында Мариямнан сұрап қойсайш, қалай аударылады, бұлай айтсам дұрыс па деген сияқты. Жоқ, ұқты деп ойлаймын, ұқтыңыз ба, Әсемгүл? Түсінді деп ойлаймыз, жарай. Әсемгүл, менде өз жеке басынан бір сондай сұрақ туындап тұр. Маған өте жақын тақырып болғандықтан сізге қазір сұрақ қояйын деп тұрмын. Сіз жаңа анамның жалғыз қызымын дедіңіз, солай ғой. Ал әкеңіз ше, ол жайлы білесіз бе? Жалпы білем, я. Олар деген, мен кішкентай болғанда екеуі ажырас беткен жалпы. Мамам екеуі солай шешім қабылданды. Жасыңыз неше де болды ол кезде? Ол кезде мен деген даже бір жасқа толмаған сияқтымын. Демек, ал қазір көрісіп жүрсіз бе? Мен соңғы рет деген сол 10 жасында болғанда осы Атырау қаласына келді. Ол негізі Астырханында тұрады жалпы. Қазір деген соңғы есуімше сол қазір деген Ақтау қаласында тұрады екен, көшіп кеткен. Демек, таныссыз, бірақ өміріңізде бірақ рет көрдіңіз, е? Иә, солай айтсамда болады. Мысалға, көшеде өтіп бара жатса, танисыз ба әкеңізді? Жоқ. Танымайсыз. Тек қана бір жас кезінде фотосы бар, соны білем, тек қана абылай қандай қазір өттірім білмеймін. Ал өзіңіз көрісуге ұмтылған жоқсыз ба? Болды, бірақ менде номері болған жоқ. Тек қана естуім болды, осы Ақтау қаласында деген. Қазіргі уақытта дайын емеспін. Қазір сізді күлі Қазақстан қарап отыр десек те болады. Атын жалпы есімін білсеңіз, бір жолдау жіберсеңіз болады, үндеу жіберсеңіз болады. Қаласаңыз әрине.
Давайте на надо. Каламай сызба. Просто қосам ба ма? Осы тағыр бойынша. Иә. Саламатсыз ба, қош келдіңіз. Негізі көптеген сізде ғана емес, көптеген осындай тағдырлы адамдар бар да негізі. Анасының үлкен ренжіп қалған үшін сол кездегі. Мүмкін анасының сол өкпесі тарамаған шығар. Жалпы кейінгі балалары әкесін іздеген қаншалықты дұрыс. Сіз іздермен жалпы негізі. Әлде тек қана мамаңыз сізді әкеңізді басқаша кейіпкер ретінде танытып, сол бойынша сіздің де ішіңізде өкпе назыңыз. Соған байланысты сіз қазір айтқыңыз келмей тұр ма негізі? Түсіндіңіз осы сұрақ? Жоқ, одан емес, мен просто деген мамам наоборот айтады, типа хабарласып көр, пока көз тірісін де деген сияқты. Жыламаңыз, жыламаңыз. Жыламаңыз, Әсемгүл. Бәрі жақсы. Өмір болғаннан кейін түрлі тағдырлар болады. Рахмет, Мехмет. Өмір болғаннан кейін түрлі тағдырлар болады. Бізді неге сұрады деп ренжімейміз, өйткені Розаға бұл жақын тақырып болғаннан кейін сұрап тұрды. Өйткені Розамен тағдырлас екенсіздер. Иә, Роза. Негізі өте қиын тақырып, оны өзім де басыма кешкен болатын. Мен жалпы өз әкемді білмеймін, оның есімін де білмеймін. Сондықтан ең бастысы мықты болу керек деп ойлаймын. Иә. Бірақ егер мүмкіндігіңіз болса, көріскендеріңіз жөн деп ойлаймын. Себебі қыз балаға бұл өте маңызды. Жансыз өмір еркін бойламаған күн ертең не боларын ойламаған шарықтап кетсем дағы қанат қағып өзіңдей қамқор әке қайда маған шарықтап кетсем дағы қанат қағып өзіңдей қамқор әке қайда маған жан әке шертіп сезім домбырасын кеудемде қуанышқа толтырасың арманның асқарына қол ашырсаң алдымда асқар тау боп сен тұрасың арманның асқарына қол ашырсаң алдымда асқар тау боп сен тұрасың. Қиын тақырып қой, иә, ата-анаға келген кезде бәрімізде жүрегіміз ауырып тұрады. Әкенің орны бөлек, қанша дегенмен, бірақ Розаның айтып жатқан сөзінің жаны бар, өйткені өзінің басынан өткеннен кейін біліп айтып тұрды. Жалпы қыз баласы ғана емес, кез келген бала, ол болсын, ер бала болсын, қыз бала болсын, әкесімен табысу керек сияқты, иә, бұл өмірде бар болса. Роза, саған да салфетка алып келіп берді. Рахмет. Өмір болғаннан кейін осындай жағдайлар болып тұрады, әрдайым айтып тұрамыз ғой. Дәл өмірдегідей шынайы жоба деп қазір көріп тұрғандарыңыз рас, менде шынайы эмоция. Әсемгүл, енді Розаның кеңесін қабылдайсыз ба? Мүмкін әкеңізге қазір үндеу жіберсеңіз болады, кездесейікші деп. Дайын емеспін мен. Дайын емеспісіз бе? Мен бағдарламадан шығып, солай не істесем болады, осы жерден. Осы жерден айтуға дайын емеспін дейсіз бе? Бірақ қарсы емессіз, иә? Қазір дайын емеспін мен. Жалпы өмірде дайынсыз ба? Өмірде да. Дайынсыз кезі. Себебі анаңыз да айтып жатыр екен, көзімнің тірісінде әкеңмен табыс, көріс деп. Сондықтан мен сіздің әкеңізге үндеу жіберіп қояйыншы, міне осындай алтындай әп-әдемі қызыңыз отыр қасымызда. Кездескіңіз келсе, біздің редакция номеріне хабарлассаңыз болады, танып отырсаңыз қызыңызды. Қуана-қуана бізде кездесу ұйымдастырып беретін едік.
барлығы жақсы ғой. Шүкір. Әсем ғой, барлығы жақсы. Роза жан, сен де барлығы жақсы ма? Мен де барлығы жақсы. Кішкене көңілің босап кетті ма? Жоға, жақсы болады. Барлығы жақсы, Әсемгүл. Қобалжымаңыз, уайымдамаңыз. Бір артынан бір жақсылық болатынына мен сеніп тұрмын өз басым. Райымбек, енді шымылдықты ашу керек сияқты, е? Дұрыс айтас, ашайық. Шымылдық ашылсын. Алғашқа серіңді сұрайын, Райымбек. Мұңаймаңыз, бәрі жақсы. Мысалы, мен жағдайымда бұлай ғой. Мен дүние келген кезде, мен өзі әкем қайтыс болған. Сондықтан мен әкемді ешқашанда сіз айтып тұрсыз, жаңа фотосы бар, тірі деп. Тірі болса, бір сөйлесіп, бір мауқымызды басып алғаныңыз дұрыс деп ойлаймын. Мен де жүрегіме тиіп кетті, менде ондай мүмкіндік жоқ. Әсемгүл. Сондықтан сізде сондай мүмкіндігіңіз бар, әкеңіз тірі болса, елден бір рет болса да бір көрісіп, білісіп, бір рет болса да көрісу керек деп ойлаймын. Әсемгүл, алғашқа серіңіз шымылдық ашылды, Райымбек қандай екен? Өте тартымды жігіт екен. Тартымды жігіт. Теледидарда дәл осындай ма? Жоқ әлде өмірде басқаша болып көріне ма? Бойы теледидарда не, бойы ұзын сияқты болып көрін. Сен бойың қанша, Райымбек? 174. Нормал. Иә. Тағы да сұрақтарың болса, Райымбек? Иә, жалпы мен таңдап келгеніңіз тағы да алғысым шексіз. Жалпы тағдырлас екенбіз, расында. Сол себепті келген едім. Бір-бірімізді жақсы түсінеміз деген ойдамын. Қатысушыларға кезекті берейін бе, Райымбек? Иә, берсеңіз болады. Кенже. Мысалы, мынадай ғой, екеуінде енді сен де жалғыз ұлсың, сізде жалғыз қызсыз ғой. Жаңа айтып отыр ғой, анасы жалғыз қалады деген, сен де әпкем деп отыр ғой, бәрібір әпке қызындай болмайды деген сияқты. Сен осы қыздың анасында өзіңмен бірге алып, бірге тұруға қалай қарайсың жалпы? Мысалы, мен сенің орында болсам, алып алушы ем. Өйткені аз отбасынан тұрғаннан кейін көп болған ол бір керек сияқты, бір жаның сұрап тұратын сияқты, бір толысып, кішкене болсын. Және болашақ, мысалы, жарыңда жүрегі тыныш болады деген сияқты. Ол мәселені мен нақты айта алмаймын да бұл жерде, себебі уақыт көрсетеді деп ойлаймын ол нәрсені. Ал сіз қалайтын ба едіңіз мысалы? Ол да тұрған мысалы, ол ұялатын дүние емес, басқа емес. Мысалы, ұл бала сізді анаңызбен бірге алып келді, мысалы, екеуіне бір үйде тұрса да, ол дейтін тамаша нәрсе емес пе мысалы? Жақсы ғой, бірақ деген мен мамам қарсы болатын еді, потому что Атырауға үйреніп қалған, сол жақта қалады олар. Сол аналар қарсы болады деп ойлаймын. Негіз жақсы болғанмен, бірақ бір үйде тұру негізі қиындау. Өйткені мәселелер болды, ұрыс керіс кезінде де ол дұрыс емес деп білемін. Бірақ бір нәрсені дұрыс деп білемін, егер Райымбектен сұрайтыным, егер сіздің тұңғыш ұлдарыңызды анасына қолғабыс ретінде береміз деп жатса, сіз қарсы боласыз ба, болмайсыз ба деген сияқты сұрақ. Тұңғыш балаларыңызды, өйткені анасы жалғыз қалға, дұрыс емес қой енді, болашақта өзінің қолға ана ретінде, сол анасына қарайтын ретінде өзіңіздің тұңғыш балаларыңызды беретін бедіңіздер. Алғашқы ұлыңызды. Жо, бер алмай. Молодец! Қарсымын дейді. Құндыздың мына жерде жаңағы мәселе бойынша көңілі босап, көзіне жас алып жатыр. Жақсы ма бәрі Құндыз? Жаңа Малика айтып жатыр ғой енді, әкемді сағындым деп. Мен айтайын дегенім, әкесіне кезілген уақытта бара алады да. Мен өкінішке орай бара алмаймын әкеме. Және де әкенің орны негізінде шынымен де бөлек. Және де болашақтағы ер азаматыңнан әкеңнен көрмеген махаббатты көргім келеді шынымен де.
және де анамды әкемсіз қанша қиналды ғой. Деген менде алдында да ақша мәселесі көтерілген кезде де айттым ғой, үйде анам шеге қағып жүрген адамда енді еркектің орнына еркек болып дейді ғой. Жалғыз қыз болсам да әрине анамды ойлап тұрамын. Бірақ та өкінішке орай әкенің орны бөлек. Және де әр ер азаматты көрген кезде үлкен кісілерді дейінші, иығыңды қойып елке еткенін қалайсың. Сол себепті де елке емес болып өскен шығармын мүмкін. Және де болашақтағы мен ер азаматым әкенің орны әке болып мен еркелетіп маған қамқор болса деймін. Және де алдында бір әңгіме қозғалды ғой, Шынар ханым тұрмыс құрған кезде ағалары әкесі ортаға шықты деп. И сол нәрсені қатты қынжыламын да, кейін менде сөйтіп ұзатылып жатқан жағдайда жалғыз анам сопиып тұра ма деп. Иә, құндыздың да айтып жатқаны, қасымда тұратын ағам да жоқ та қарап тұрсаңыз. И сол себепті де болашақта неғұрлым тезірек күйеуге тиіп көп балалы болғым келеді да, өйткені жалғыз қыз болып өскендіктен арқа сүйер не ағаң жоқ, не әкең жоқ. Сол себепті де бұл нәрсені қатты аңсаймын. Және де шынымен де әкемді қатты сағындым. Мені қолдайтынын білем. Мен үшін уайымдап аунап жататынын да білем. Барлығын сезем. Сол себепті де әкемнің орнын баса алмаса да әкемдей болатын ер азаматты күтем деп айтқым келеді. Бұйыртса, Алла бұйыртса, әкеңіздің орнын баса алады деп айта алмаймын, бірақ өзіңізге қолдау болатын ер азамат келеді деген сенімдемін. Алтынай, сенің де көңілің босап жатыр ма? Көңіл күйің жоқ қой? Негізі иә, алдыңғы жолда осыны айтып едім ғой. Балам, егер де болашақта әкем қайда деп сұраса, мен не айтарым білмеймін деп. Негізі өте қиын, және де болашақта балам осылай жылағанын қаламаймын ше негізі. Сол себепті сол үшін мүмкін араларыңызда қанша реніш болса да балаңызды әкесінен айырмау керек па? Иә, мен ол кезде айттым ғой, мысалы ашумен айтып қойдым дедім ғой. Және де осы бағдарламаға келгенде де айтқам, сол кезде егер де көргіс келіп жатса, болашақта мен рұқсат берем дегендей. Керемет, жарайсың. Дұрыс қой, бала қанша дегенмен әкесімен де анасымен де хабарласып тұру керек, араласып тұру керек. Сен де ұл бала ғой, Алтынай? Ұл бала. Ұл бала әкенің махаббатын сезіну керек ол. Ол маңызды өте. Сондықтан шешімің дұрыс деп есептеймін өз басым. Малика, папамды сағындым деп отырсың ғой, бағана ол бері. Иә, мен мамамен арамды кішкене кикілжің болған туралы алдында айтып едім ғой, бірақ менің үшін әкемнің орны ол вообще бөлек. Мен папамсыз өмір сүре алмаймын. Ол менің жартым десем де болады. Менің папам осы жаққа дейін маған қолдау беріп, демеу беріп жүрген адам. Осы жаққа оқуға түсем деген кезде үйде мамамды, үш сіңілімді тастап, менімен бірге келіп, сен жалғыз қалма деп, менімен бірге осы жерде сентябрьде келіп, декабрьге дейін мені қасында тұрған. Осы жерде тастап кеткен жоқ мені. Екеуміз бір-бірімізді қимадық, тастай алмадық. Өте қиын болды да. Қазір Малика жан, жарнамадан кейін Маликаның отбасы жайында, жалпы анасы жайында өткендегі тақырып бойынша айтар жаңалығы бар. Қандай жаңалығы екен, жарнамадан кейін білетін боламыз. Бір-екі күн тықырлап алмадың ба деп тиісті. Бірақ та мен талай айтқан болатынмын, мен тықырлап аламын деп айтқам жоқ деп. Одан кейін түсінді, халық түсінді, қойды. Қазір жалпы қалай болады екен? Мысалы мен алып тастаған кезде шашымды, енді сенікінен үлкен болған жоқ қой менікі, бірақ дегенмен алып тастаған кезде біртүрлі бір сквозняк ұрып жүргендей болды да маған. Қазір енді сен ұзын шашыңды бірден өстіп қысқартып тастадың кішкене. Иә, дұрыс айтасыз. Мына жерлер жан жақтары ыңғайсыз болды. Қатты былай кішкене жел соқса уже байқайсың да, кәдімгідей сквозняк ұрады екен. Содан кейін шапка киіп қазір үйреніп алдым, уже бір апта болды ғой. Осы шаш үлгісі жалпы жақсы жарасып тұр өзіңе. Рахмет. Бұйыртса тағы қысқартамын. Енді кішкене көз үйреніп алсын, көз үйреніп алсын деп. Ол күнде алыс емес шығар. Кеше енді Маликамен кішкене сөзге келіп қалған болатынсың. Иә. Не болып кетті жалпы соң ақыр аяғы? Қалай не шештіңдер? Қандай мәмілеге келдіңдер? Жоқ, негізі
Маликаны да түсілем, ол анандай қызға, энергичный адам, да? И ішінде тұрған нәрсесін айтып, бүйтіп, көп ішінде сақтай алмайды. Енді кішкене тигізіп-тигізіп айтты. Бірақ енді осы жерде бір студияда отырған соң, 6 сағат, 4 сағат бойы бірге жүрген соң, сөйлесіп кетесің, көрісіп кетесің, реніш жоқ. Мен де ауыр сөз айттым оған. Сондықтан бір-бірімізді түсіндік, бір-бірімізді кешірім сұрадық, бір-бірімізден бәрі жақсы. Бақытжан деген кісі сұрап отыр екен. Талғат, неге қыздармен мылжыңдай бересің дейді? Мылжыңдағанда ол мылжыңдағанға жатпайды. Мысалы, маған Малика өз пікірін білдірді кеше, мен оған ответ қайтардым. Ол маған тағы бірден айтты, мен оған жауап қайтардым. Кейбір адамдар сол жауап қайтарғанды сен сағыласасың, мылжың деп қабылдайды екен. Оған енді мен кінәлі емеспін, мен дұрыс жауап қайтардым ғой. Жауап қайтармасаң, не ағып отырсың, жауап қайтарма, еркек емессің деп айтатындар бар. Сондықтан енді всем не угодишь. Адамға жақпайсың деген келіп отыр. Жақпайсың ғой, әрбір адам. 100 адамның, может быть, там 60-70-сіне ғана ұнарсың. Мила Утепова деген кісі сұрақ қойып жатыр екен. Талғатжан, күшті қыздар келді, бағалай алмадың еңлікті. Сонда да бақытты бол дейді. Рахмет. Я негізі өте жақсы. Екі қызды, екі үміткерім болды, екеуі де жақсы адамдар. Я оның барлығын білемін, бірақ та менің адамдарым емес, просто бар болған сол. Гүлмира Мира деген кісі сұрақ қойып жатыр екен. Олжас оқыш дейді мен. Талғат, энергия ноль сияқты, спортпен айналысып, кітап оқып, развивайся, Талғат, өмірге интересің жоқ дейді. Рахмет пікіріңізге. Жалпы, сіз өзіңіз қалай ойлайсыз, Олжас Мырза? Менің ойымша енді энергиясы нормальный Талғаттың, энергичный. Кітап оқиды, оқымайтыныңды білмеймін енді, бірақ... Шынымды айтамын, мен кітап оқымаймын. Мен мысалы, кітапты, негізі кітап оққан полезно ғой, бірақ та кішкентай кезімнен бір мынанша кітапқа бір 3-4 бір апта уақыт өткізгенше бір киносын көре салмаймын ба дейтін болатын. Бірақ қазір соңғы кездері кітап оқығым келіп жүр. Сондықтан рахмет пікіріңізге. Кітап оқимын, бірақ энергичный болмай отырғаным бүгін кішкене тамағым кішкене ашып тұр. Сондықтан кішкене көңіл күйім тезірек жазылып кетті. Талғат, рахмет. Талғат, еңлікті босқа жіберіп алдым деп өкінбейсің бе? Мүлдем өкінбеймін. Ол өте жақсы қыз. Менің жанымда ол өзін бақытты сезіне алмайтын еді. Өйткені мен оған ол қалап тұрған бақытты бере алмайтын едім. Егер уақытты өткізіп, ол адамды қалай енді безответная любовь дейді ғой, жауапсыз махаббат керегі бар оның. Ол она достойна лучшего, сол үшін жібердім. Өз бақытын табады әлі. Талғат, қыздар мен салғылар жауап берсін, жай грамотный деген адамдар да бар екен. Аха, оның негізі ондай адамдар емес, көп өздерінің пікірлерін айтып отырады. Просто кейде мында ашы-ашы пікір естіген кезде кішкене шыдамайсың. Кішкене енді қаның көтеріліп кетеді деген сияқты ғой, сондықтан енді кейде қатты айтып отырсам. Қара, Эльвира Шалабаева мындай әңгіме айтып жатыр. Дұрыс жауап қайтарған, Талғаттың басына шығуға шамалы қалды ғой дейді. Жалпы солай ойлайсың ба шынымен де сен? Осындай бір ақкөңіл болған сайын кейбір қатысушылар енді сенің жасыңа қарамастан бір басыңа шығып алғысы келетін сияқты. Мысалы, Руслан екеуің араң қанша жас? 5 жас. 5 жас. 5-6 жас қой. Бүгін Руслан аға деп, бүгін Талғат деп тіке айтады. Сол жағы. Жоқ, маған ол мүлдем қынжылтпайды. Мысалы, көп қатысушыларға сіз деп жүрген кезде басында сен деп айта беріңдер деген. Енді білмеймін, өздерде маған қарап, бүйтіп аға деп айта алмайды, өйткені жас көрінемін да мен өз жасымнан. Сондықтан сөйтіп айта алмайды. Ал мен ондай нәрсеге ренжімеймін. Басқа шығармау мәселесі болса, иә, кейде енді байқаймын, қатты кетіп жатады, бірақ ол кезде енді орнымен сөйлеймін, пікірімді қатты айтамын, ашық айтамын. Сондықтан бүйтіп басына сілкіп бір түсіріп жіберемін. Балауша Өсербаева. Мужчину в 30 лет не знает, что ему надо, какая женщина ему подходит. Он в этом проекте точно не женится. Спроси, какая женщина нужна, дейді. Бүгін мені бір, маған бір негативный пікір жазу күні. Сонда өліп кеткен сияқты көбісі. Какая женщина мне нужна? Я просто так не могу ответить на этот вопрос. Просто вот так и взять и ответить, какая женщина. Ты должен почувствовать эту женщину. Жүрек деген, вот сол кезде сен сезесің оны. Мен сенімдімін осы жерге ондай үміткерлер келетініне. Ал үйленуге дайын емес, дайын емес екенін, ол жағын енді сіз қателесесіз. Жасым 30-ға келді. 30-ға келіп алып, өзім жұмысымды істемеймін, мына жерде неғып жүрмін, онда үйленгім келмесе деген сияқты. Осыдан осы жерде үйленіп кетіп отырсам, осы жерде отырамын, Олжас Мырзаға осы пікір жазасыз. Құттықтаймын Талғат, молодец деп. Талғат Маликаға дұрыс сөз қайтарды. Маликаға сол керек, жүксірім бәдік қыз деп жазып кетіпті да біреу. Жоқ, енді үйтіп қатты айтқан сияқты не болса да. Жоқ, енді қажет емес. Ұлсүйер Тәжімбетова. Иә, енді әркімнің өз ойы ғой, өз пікірі, бірақ та енді үйтіп айтудың қажеті жоқ. Малика негізі ақкөңіл жан, просто өз ойын тіке айта салатын жан ғой просто.
Аблай өте жақсы қыз, ақкөңіл. Нұрай Рахметуллаева, 18-ден мен барсам қалай қарайсыз? 12 жас па араларың сонда? 12 жас болар. 12 жас. Жалпы кішкентай қыздарға көзқарасың қалай сонда? 12 жас, 10 жас болса? Енді 10 жас болса, енді бопты 20-да болса, мысалы қыз бала, енді оны еще бопты. Бірақ 18 енді білмеймін, енді тым кішкентай сияқты. Кішкентай сияқты. Бірақ енді қызы өзі келгісі келіп тұрса. Келіңіз танысып көреміз. Қалай болады екен көреміз. Келіңіз, я, оны. Егер өзіңіз келгіңіз келіп тұрса, мен сізге келмей деп айта алмаймын. Келіңіз. Осы сұрақты жалпы көп қатысушы қояды. Қырғызстаннан келсем қабылдайсың ба? Маған келесі алған кезде эфирдің басында айтқан болатын, маған ұлт мүлдем маңызды емес. Қай жерден келсеңіз де қабылдауға дайынмын. Қолғанат Ганиев, Мариям Ильясқа қандай жауап айтады деп ойлайсың? Меніңше танысып көрмейтін сияқты. Мариям енді ақмақ қыздың бірі емес. Ойы бар, өзінің санасы бар, сондықтан жоқ деп айтады сияқты. Сен соны қалайсың ба? Жоқ деп. Мен соны жоқ деп айтамын. Неге? Өйткені Мариямның Ильясқа деген көзқарасы анадай «я» деп айтатындайға келмейді. Ал Ильяс просто енді пайдаланып жүр ма? Солай сияқты деп ойлаймын. Жарайды, Талғат, көп рахмет сұхбатыңа. Рахмет сізге де, пікірлеріңізге рахмет, ашық болсын. Ортамызда жаңа таныстық. Райымбекке Әсемгүл есімді жаңа үміткер келіп отыр. Ал Маликаның бізге айтар отбасы жайлы бір жаңалығы бар еді. Солай ғой. Малика, сөз өзіңде. Иә. Ой, рахмет. Кенжебек, рахмет, ой жаным. Іші пісіп қалған ғой, үйінде жатып жатып. Не ғой? Бәңгіле, папам туралы соны айтып кетейінші. Мен папамды өте қатты жақсы көремін. Оны екеуміздің арамыздағы махаббат папам екеуміз ешкім түсінбейді. Сосын Жангелді айтып жатыр ғой, бірге тұрасыңдар ма, тұрмайсыңдар ма. Менде отбасымда ұл бала жоқ, біз төрт қызбыз да. Мен кішкентай кезімде айтамын, папам тастап кетпеп, ертең тұрмысқа шықсаң бәрібір керек бол, кетесің ғой деп айтады. Мен айтам, жоқ, күйеуімнің үйінің қасына времянка соғып аламын да, папам сол жерге әке қоямын деп айтатынтұғым кішкентай кезімнен ше. Папам Қазір қандай ойдасың? Қазір ше, қандай ойдасың? Қазір де апы кетемін. Апаңды бірге алып кетесің бі? Ап кетемін. Ол қалай болады екен, Малика? Жоқ, ең. Үйдің басындағы времянкада тұрды деген ол бір үйде тұрды деген әңгіме ғой. Бір үйде тұр. Жоқ, қалжыңдаймын ғой негізінде. Бірақ папам мені ата-анама көмектесуге барынша тырысам ғой, үйдің үлкені болғандықтан, ол бала болмағандықтан мені де қатты қынжылтатын мәселе да осы. Себебі егер ол бала болса, келін алып келіп соны қарайтын еді ата-анама. Ал ол бала жоқ болған соң, ол ауыртпашылық үйдің үлкені болмасаң маған артады. Ертең тұрмысқа шықса, күйеуім түсініспеушілікпен қараса екен деп те ойлаймын соған. Түсініспеушілікпен қараса екен? Түсінікпен қараса екен деп армандаймын да, то что менің ата-анамның көмектескеніме, ол үйге барғаныма деген сияқты мәселе ғой. Ал енді анама келетін болсақ, мен әлі анама қоңырау шалған жоқпын. Өйткені өте мен үшін қиын болды. Бата алмадым әлі күнге дейін, білмеймін неге. Бірақ мен сестренка маған жазды. Мен Гүлназ деген кішкентай сестренкам бар, мен үшінші сестренкам. Айтты, Малика, ше, біз сізді көрдік, мамаға хабарласыңыз, ол сізді бәрібір дегенмен күтеді деген сияқты. Я, мен Гүлназ звондаймын деп айттым. Но осы бүгін, либо бүгін звондайыншы, я, осы өзіме уәде беріңізші. Малика, бірақ кеше ме алдың күні ма, иә, Роза екеуміз сенімен сырласу кафесінде отырып әңгімелескен кезде сен сол күні бүгін деп айтқан едің ғой. Иә, мен күнде үйге барамын да, телефонды аламын да, отырамын, қара, отырамын. Енді кішкене батылын әлі жинай алмай отыр ғой. Иә, шынды айтамын, екеуміздің арасымызда қатты реніш болды деп айттым ғой. Сол мәселе қайтадан қайталанып кете ме, екеуміз қайтадан ұрысып қаламыз ба деген ішімдегі сол не жібермей тұр да, сол үшін хабарласа алмадым. Сол бағдарламаны көрді ма анаң жалпы? Маман көрген көрмеген білмеймін. Егер сестренкам көрсе, значит, мама да көрді деген сөз ғой. Көрді деген сөз. Иә. Yeah. Бірақ енді сіңілің өзінен өзі айтпайды ғой, мүмкін анаң айтқан шығар, ай, Маликаға айт, келсін, хабарлассын деп. Мүмкін, иә, солай айтқан шығар. Енді мен білем ғой, мамам өзі ешқашан да бүйтіп
өзін жібермейді ғой мамам да ішінде екінші сосын сестренкам арқылы айтқызған сезіп тұрмын мен сен енді анаңды күтіп жүрмеген шығарсың алғашқы жоқ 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 мен мамамды білем мамам ол қырсықса қырсық болады өзіміз звондағанша болды сонда айт өзіміз звондаймын ғой бүгін звондаймын дұрыс сен баласысың балапанысың сен алғашқы болып қадам жасау керексің өмір деген тым қысқа малика иә иә дұрыс айтасыз сондықтан соза берме иә ертең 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 деп бүгін хабарласасың деген үміттемін әрине иә келістік қой келістік жарайды алдағы уақытта айтып бересің бізге Райымбек енді Әсемгүлдің көңілі босап отыр мына жерге шығып әңгіме айту оңай емес білесің мүмкін сырласу кафесіне барып жеке сөйлесесіңдер ме әрине сөйлесіп көрейік шығарып салайық ендеше жайлы тақырыптар қозғалған кезде бәрімізді тебірентіп жібереді сол тақырыптар